Думан Бесағаштағы Магнумның алдына келдім. Талғарға бара жатқан кезде сол жақта. Магнум ішіне кірдік. Байкоттың иісі жоқ. Қалай келіп жүрді осыған дейін. Солай келіп жүр. Адам кішкене азайған ба әлде солай ма? Сәл-пәл азайған сияқты негізі. Міне. Жүріп атыр сауда, әлде жүріп атыр. О дұрыс емес па? Ұят қайда, намыс қайда, қазақтар. Олар қазақ еместер ғой деме? Мәңгүрттер ау. Әй, бұлар қазақтар емес, қазақтар келген жоқ, мәңгүрттер деп білем оған. Бәрі мәңгүрттер ғой. Арасында енді байкотты естімей қалған адамдар да бар шығар. Олар тұр мұны. Міне. Касса жабық. Бұлай адам азайған сияқты негізі. Бірақ сонда да келіп атыр да әкең. Касса жабық. Мына жақта алып атыр. Шын байкоттың иісі сәл-пәл барау. Бар сияқты. Байкоттың иісі сәл-пәл бар сияқты. Ағайындар, қазақтар. Байкоттың енді басын бастап, жарты жолдан таса кетпейік. Аяғына дейін апарайық. Бармайық. Қанша баруға қажет болып тұрса да басқа жолдарды іздейік. Күніміз осы Магнумға қарап қалған жоқ қой. Бұл жабылып қалатындай істеу керек қой. Кез келген істі бастағаннан аяғынан апару керек. Басын жақсы бастадық, видеолар түсірдік, челлендждер жібердік, байкот жарияладық. Енді бұл байкотты аяғына дейін апару керек. Олар банкрот болып жабылып қалатындай. Кімді Магнумның ішіне көреміз, соларды мәңгүрт деп санау керекпіз ғой. Мен өзім бұдан былай сөйтіп санаймын. Кім Магнумға барып сауда жасайды, сол мәңгүрт, намысы жоқ, қазақ тіліне жаны ашымайтын адам деп санау керек.